Жан, мә, тағы 8-ші мапқа. Молодец, что ты. Дұрыс еркек адам осындай болу керек. Солар артын бірден ертісі бар. Тамақ салған түсті ғой. Осымен орайын ба сізді десең? Сөз бар, рахмет. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, қалайсыздар жандарым. Бұл бұзық балдарыңыз не сторис тап қарқымайды, не сіздерге қаңғып жүрсе де анда жүрім, мында жүрім, мынандай болатыр деп отчетті бермейді. Бір осы балаларыңыз бар-ау маған. Ата кештеріңіз сәтті өтсін, аман болыңыздар, бар болыңыздар, отбасыларыңыз аман болсын, денсаулықтарыңыз күтіп жүріңіздер. Бастысы денсаулық, қалған бәрін сатып аламыз. Давайте. Кеше қонақ күтіп шаршаған жонышкам. Әрең ес жинадық. Енді дұрыс жиналып, мынау осыларды қарасаңдар ше. Келген қонақтар ешқайсысы реніші жоқ деп ойлаймын. Ал дұрыс. Иә. Осы жөтелдеп кетіп қалдық қой біз Қытайдан. Әлі сол жазылумен болып жатырық. Мынаны қарасаңыздаршы. Эксперимент. Мынау сыймайтын еді ғой. Короче, бүйтіп тұратын. Мынау сыйып қалыпты. Короче, ЛК размер ғой, білесің мынау? Жасар 2XL киетін. Енді ЛК-ға кетті. Мәссаған. Енді тағы бір 4 килограмм ба тастайсың, е? Короче, сауылын тұру керек те енді. Сөйтіп кеткен кезден ашылмау. Тағы бір кішкене тастап береді да. Әдемі. Ну, қазір кие берсе де болады. Тфай-тфай көстімесін. Красавчик. Сондай қарайсыз. Я еще хочки делаю. Еще хочки делаю. Бір жарыл ойнағысы келіп тұр. Қатын тойды. Қалайсыңдар? Я білем, кішкене стористен жоқ болып кеттім, потому что өзімен өзім бір ауыр жүрмін. Біз просто так ауырмаймыз ғой, бізге просто көз тиеді. Поэтому көз тиген шығар енді. Ну, ничего страшного. В общем, мынандай бір гүл заказ етіп қараңыздаршы. Қандай әдемі, негізі живой, негізі дәу. Кәдімгі свежий, кәдімгі жинаттым жаңа ғана. И осы гүлді мен бүгін біреуге берем. В общем, күтіңіздер. Ақиқаттан алыстап, жалғандыққа бет бұрып, әділдікті құп көрмей, әділетсіздікке көз куә болып жүрген халқым, ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Мен жоғалған мен болдым, осы сториске мүлдем шықпай кеттім. Енді шығып тұратын боламын. Белгілі бір жағдайлармен қол босалмаушылық, қол тимеушілік те бар дегендей. Қалайсыздар? Өмірлеріңіз жандарым әрдайым сән болсын, өмірлеріңіз мән болсын, тағдырларың тек өздеріңе тән болсын, әудеп шырқап жүретін әрдайым ән болсын. Шығып көрдіңіздер ма? Өтірік ашайын ба деп ашық тұрғанда. Короче, урматты достар, бізге Точно айтасың ғой? айтамын ғой енді. Уверен да? Ооба. Айтпай қоймын не? Айту керек қой, по идее. Сол айта берейін. Давай. Айт, өзің айтам да. Так, не деп айту керек? Урматты жалпы достар. Маған қашшы деп айтпа. Айтпаймын мен, бля, аман қойшы. Ендеш, маған мынандай бір нәрселер алғызыпты. Короче, қазір көреміз. Сумкасы екен. В общем, Бетіне полностью маскалар. Барлығына қарсы, короче. Мыналар полностью для тела, бетке, носки, тілге даже бар. Полностью. Рахмет, жан. Осының бәрін қолыңыз. Рахмет, жан. Ема екеу бірде ашылды ғой. Мен қалдырып кетті. Досым емес. Бүгін біз почтаға, сосын Киваноға барып заттар алу керек болғанбыз. Киванода заттарымызды алдық. Почтадан тірлігіміз бітпей қалды. К сожалению. В общем, былай болған әңгіме. Осыдан бір ай бұрын доставкамен жібереміз.
жаңағы Айжанның косметикаларын сатып алған адамдарға әртүрлі қалаға жібереміз, общий 9 мың теңге сумма шығады за доставку. Сонымен оларға айтамыз, біз өздері төлеп алады алатын кезде деп. Сөйтсем олар айтады да, бізге 9 мың теңге залогқа қоясыздар, олар төлеп алады, потом ақшаларын қайтарып аласыңдар дейді. Давай дейміз, короче, олар товарларын алып кеткен, ақшаларын төлеп. Енді өзіміздің ақшамызды қайтарып алуға барсақ, сайтқа түспеген ақшаларыңыз дей ма, в общем, порожняк. Сонымен доставканы 2 рет төлетіп отыр да Қазпочта. Соны разбираться етіп жатырмыз әлі. Кимононың заттарымызды алып үйге қарай кетіп бардық. Амир ұйықтап қалды. Мына қарасаңыздар шығайындар. Машинаның орнын ғана қалдырып, шығасың ба, шықпайсың ба, пофиг қой. Алдын бәрін, артын бәрін күреп, қар үйіп тастап отыр ғой. Аяушылық жоқ енді. Ой жақтың тау. Тау лау да. Мен еріндер орын болған, орын жоқ ендерге. Қаңыздар. Кеш жарға қайын бауырлар. Шүкір Аллаға бүгін залда ауыз аштық. Бастала сап спарринг басталып кеткен көрші. Көзді қарсаңыз. Салам алейкум болып тұр. Шүкір Аллаға. Спорттың арқасында ештеңе ойлап жүрген жоқпын. Махаббатына қойғаным бар дейсің, залға кірген. Андай жоқ, анау не болып жатыр, мынау не болып жатыр. Я білемін, сұрақтарыңыз қойып жатсыздар, уайымдап жатсыздар. Бірақ ондай спорт және спорт қой. Махаббатқа уақыт жоқ. Болмайтын адамдар үшін, кажется, страдать етпеу керек, там уақыт құртпау керек. Бұл өмірде бәрі жолаушы дейді ғой. Бүгін бар, ертең жоқ адамдар ғой. Ата-анамыз аман болсын, және тек өзімен жұмыс жасау керек, иә? Қалайсыз, Аягөз? Көңіл күйіңіз қалай? Мереке қалай өтті? Мереке өтті, прям. Маған ұнады енді. Ұнады ма? Ұнады. Ұнайтындай болды. Өзіңіз ұнатқан ойлаған сыйлықты алдыңыз? Иә, көрсем бола ма? Қолыңызда ма? Мен негізі не ожидала, мен айттым ғой сол күні. Иә. Маған не Күтпеймін берсе деп, болады деген сияқты. Прям ана неде бергеннен кейін өзім отырған кезде ғана көрдім да, содан кейін мама деп шок болып отырмын да, не ожидала. Бірақ ұнады. Ұнады, иә? Әлшер. Достар, қалайсыздар? Ремонтты уже бүгіннен бастап жатырмыз. Негізі мына то бізде телевизорна дайын тұр. То версиясы дәл осындай. Қазір мынандай темный серия обой алдық. Осыны жабыстыратын боламыз. Посвесін обязательно міндетті түрде салым. Бақылап отырсаңыздар болады. В общем, болашақ қызым дүниеге келетін болғаннан кейін соған по полной әке ретінде дайындалып жатыр. Қайырлы күн. Қалайсыздар? Қалдарыңыз қалай? Бүгін общем үйге келіп қалдық. Ремонттар жүріп жатыр. Кухня гарнитур орнатылып жатыр. Қазір неғып келіп тұр десеңіздер, астына жаңа техникаларды кіргіземіз. Холодильник бар, анау-мынау печкалар бар. Жоғары көтереміз деп кішкене ырсылдап қалдық. Дыханияны ашу керек. Біздің дорлар мынау қазір. Мына жақта игровой площадка, анау-мынау жолдар, брусчаткалар төселген. Мына жақтың бәрі игровой болады. Құдай қаласа. Ойдай, нахуй. Бұл жақта киім түсіреміздерге. Қызу жұмыс жүріп жатыр.